Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Ауылбай Асеке. Бүгін 4 апрель 2022 жыл. Маңғыстауда бүгінгі күн деген тұрсынан шаң болып тұр, кәдімгідей. Дым көрінбейтін шаң болып тұр. Көшеге шығып қарайтын болсақ, былай дым көрінбейді көшеде. Нақты көрсетейін. Дым көрінбейді. Нақты көрсетейін. Нақты дым көрінбейді. Прям тұрсынан шаң болып тұр, шаң болғанда да. Бұндай шаң 2016-да болды. 3 күн қатарынан шаң болды. Бірақ бұдан да жаман болды ау деймін. Бүгін де сондай шаң болып тұр. Достар, егер де сіздер менің YouTube каналыма әлі де болса жазылмаған болсаңыздар, міндетті түрде менің YouTube каналыма жазылып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сонымен, келесі видеода кездескенше.